Думан ойын сауық орталығында Қазақстан президентінің жетім және ата-ана қамқорлығынан айырылған балаларға арналған жаңа жылдық шыршасы өтті. Ертегі қойылымы өтетін жерде кездейсоқ таңдалмаған президенттік шырша елорданың төңіріндегі Гиннестің рекордтар кітабына енген океанариумда болды. Балалар тәуелсіздік алтын бесігім деген жаңа жылдық қойылымда қазақ, орыс, ағылшын және швед, неміс, француз елдері ертегілерінің кейіпкерлерін көрді. Барлығы үйлесім тапқан байқау тосын сыйға толы болды. Бүгін бәрі өзгерек, жарқын күлкі сөз бөлек. Тілек айтып күттік біз, кел жаңа жыл төрле деп.